Алматы облысында Қытай азаматтарын ұрған 5 қызылағаштық жігіт бостандыққа шығып, үйлеріне оралды. Бесеуі де шартты түрде сотталды. Сот залынан босатылған азаматтардың аяғын халық жерге тигізбей көтеріп, қаумалап, құшақтарын алып, қуаныштарын білдіріп жатты. Бүгінгі соңғы сот отырысы сағат 3-те өтуі тиіс еді. Аяқ асты 3 сағат бұрын өткізіліп, тіпті сотталып жатқан жігіттердің аналары да сот залына кіре алмай қалды. Жоқ, бір сұрақ қойсақ та? Saat 1'de dedin hep sot basıp bir son ıspıklı. Adam da bir kötü uçuk basıp bir son. Da uçuk koydu mu? Uçuk koydu mu? Sabır gerek. Қазір 10-15 минуттан кейін соған байланысты біздің 5 батыр азаматтарымызды босатады. Олар Алла қаласа қазір біз сол 5 батырмен барша қазақты қауышатын болады. Барлықтарыңызға қуаныштарыңыз жағынан болсын. Условный, условный, там дома растет. Bizden neşe durumu beri çıkana verir. Bizde zam yok. Kalay üstüne sona kılardı. Şimdi hazır mısın? Advokatların rakibi boyunca üyünde... Cumhursuzluk, hükümet 4,5% ötürükte şımırık bey soğat. Мен ол туралы газет кезе жазғам, телеграммада салғам. Жұмыссыздық бізде аз дегенде 30%. Ол аз дегенде. Соттағылар белгіленген уақытта халық көбейіп кетеді ме деп секем алды ма, осылайша бүгінгі сот отырысы аяқ асты. Уақытынан 3 сағат бұрын басталып кетті. Тіпті сотталушылардың қорғаушылары да бәрі аяқ асты болды деп аң-таң. Бүгінгі сот отырысында есікті арнайы жасақ қызметкерлері күзетіп тұрды. Сот залында түсірілімге мүлдем рұқсат берілмеді. Бірақ ең бастысы халықтың күткен қуанышы көп ұзамай орындалып, 5 жігіт сот залынан бостандыққа шықты. Ulanmanız, ulanmanız, sabır. Ölen yerdegen dantımız mıktı boy. Namısın girmegen kazanın mıktı boy. Мінекі 5 жігіт босатылды. Мінекі. Туған туыстар құтты болсын. Рахмет, рахмет. Алла разы болсын. Ал мінекі халықтың. Чашу, чашу, чашу. Чашу, чашу. Чашу, чашу. Чашу, чашу. Қазақтың рухы мұрабы. Үстіңге қойыңыз.
Жасасын Рысбек! Allah razı olsun. Asit. Halkın birliğinin cengisi, halkın talep koyunun cengisi, o sizlerin kodolarınızı geç. Bırak kazanlarının, taşını yetken, tutsu yaşlı, soğuklu, kanalın soğuklarından sizlerini boşalttı. Yol ortağa yol çıkardan ortağa yol açıp durunlar jigitler yol açıp durunlar bir niyet hüküm Bırak bu yüzden yasağın tırnak yankıştığı kılmızlar boyunda. Bunlardan kılmızı kandaydınız. Bunlardan kılmızı... Kazak'tın namısını korkalım. Kazak'ımın namısı. Kazak'ımın namısını korkalım. Bunlardan tırnak yankıştığı kılmızı. Bunlardan kılmızı kandaydınız. Yelge, ülke görsüt gündüğü. Kıtay ekspansiyasına karşı tuttuğu bülküsü görsüttüğü. Bunlardan kılmızı, kazırge ırıp sürügen, Nursultan Nazarbayev'dan kalgan, Tokayıp Tokmeyesi kolda ustap durgan, biyiliktin jönsüzlüğüne soğuk verdi. Elhamdülillah. Әділеттілік үшін, егер мемлекет өзінің азаматтарын қорғай алмайтын болса, асыған, тасыған, дандайсыған қазақ мемлекетінің заңында, өзі осын еді өмір сүріп жатқан қазақстан республикасының барлық халқына келісінбейді. Астамшылық жасайды. Кез келген шетелдік инвестор жамылған, ашып жамылған тасып тасығандардың әушелесін басып тастады. Бұлардың қылмысы сол. Батырларыңыз жасасын! Батырларыңыз жасасын! Жылы лебіздерін осылайша білдірді. Бұл халықтың жеңісі деп бір-бірінен сүйінші сұрасып та жатты. Ал үш айға жуық уақыттан бері қамауда отырған азаматтар бүгінгі бостандықтарын халықтың жеңісіне балап алғыстарын білдірді. Қазақстан! Бәріңе Алла разы болсын, халқым, бас ием! Бас ием!
Bugün kuanışımız şeksiz sizlerge. Birbirimizde kolday kazak el. Kişkentay kalımız. Osunday da kolday masa kaşan kalımız. Kızlar kız! Kızlar kız! Kızlar kız! Nasıl sizlerden atlarınızdan? Boş yakın nazar avdarıp oturgan. Şutri. Mırazım atlarımızdan kolda oturgan. Halkın ağay türkün atından. Beş batırga mında bir alıs aytkım geledi. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Rahmet bağırım. Özüm kalaş. Allah razı olsun sizlere. Mutlu bongar. Assalamu aleyküm. Halayık. Dinsağlıklarınız var. Bala sağlarınız. Aman mı? Kol kattı böyle. Gerçi rahmet. Köp rahmet sizlerin arkalarınız. Biz kazak az biz. Biz bılay mı olarak? Cudruk mu olarak? Biz özümüzü elde erkin ömür sürü görek biz. Bariye Allah razı olsun halkım. Bırak bizden tuğumuzda alkan yok. Kök bayrakta kök bürdü. Sonuktan Osmanlılar bizden buna kök bürünü kaydıra turgan diye bizi ettiğindir. Ben Osmanlılara kök bürü digin ölümde kazan yaptır. Biz yedikimizde götüremiz. Menekey. Sendirsinler bugün günün armanı. Sendirsinler babalardın armanı. Sendirsinler bugün günün kök türkünün kök bürünü yelinin. Sendirsinler kayda duran arlanı. Ağayında bizden geldiğimiz saktaldı. Taşarda daim bolumuz gerek. Bizge Kıtay balanın özü cumhursuz buldu. Bine tabakaların her türlü cumhurspen tavucurdu. Bugün akşamı olsun Aksu'dun bana Celsu Grup'tun yerine bu Moluk Bay'dın yerine ölüyorsun. Yeni turdu deyip kokpır degen önümde kuzlar, tuv götürse jürek tokkıl şımırlar. Kök bürüsün kökte karay unutkan babalardın bayrağında bir sır var. Akkalpak ben Kırgız'dan gör yerlikte takıya men Özbek'inde körüktü. Menin kayran babalarım bağızıdan bekir sıra tanlamağın bürüktü. Babam o da terüktü. Men de gördüm kaskırmınız Kazak'tan kaysarlıktı, tektilikti, örlükti. Bürü tüzdük Kazak'tala örünü. Dostka verip cağına kas keledi. Tulap boydan şapsa kanım basma. Kök börünün kanım edi sebebi. Bassızlardan buğup ketkim keledi. Jansızlardan julup ketkim keledi. Kansızlarga ulup ketkim keledi. Kansızlarda kırıp ketkim keledi. Vay birgen! Kazakım da uluk etkim keledi. Herine rahmet! Rahmet! Мен сот жақсы аяқталды деп есептеймін. Өйткені жағы Салқанов Сарқыт пен Ұрсалдинов Берікке жағы 2 жыл 6 ай бас бостандығынан шартты деп жаза тағайындады. Ал қалғандары Мұхаммед Алиевтер мен жағы Салқанов Бейітке жағы 2 жылдан бас бостандығын шартты деп жаза тағайындалды. Осылайша 5 қызлағаштық жігіт жазаларын 2-2 жарым жыл бойы шартты түрде өтейтін болады. Мен сізден көмек сұрайтын жолдасым, аман есен босатса екен деймін. Бір емес 4 баламыз бар. Сарқыт жоқ, біз қалай өмір сүреміз? 4 баламыз бар. Бұл осыдан 3 айға жуық уақыт бұрын істі болып жатқан азаматтың бірі Салқанов Сарқыттың жұбайының біздің арнаға берген сұхбаты болатын. Сол сәтте анасы әкесі үшін көпшілікте көмек сұрағанын түсінген қызы жылаған еді. Бүгін әкесімен қауышқан сәтте де кішкентай қызы әкесін жылап қарсы алды. Бірақ бұл жолы қуаныштың жас еді. Қазақстанның елдің халықтың арқасы мына 4 балам міне. Семья, майелім, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің, ағайынның қадірін жалалы болғанда білесің деген рас сөз екен. 2 ай жарым уақыт бекер жатқан жоқпыз. Тәубамызға келдік.
Ишкимдин алажыбын аттамаганбыз осы убакытка дейин. Айта кетүү керек, Казан айында Талдыкорган Өскүмен таш жолунда жол салып жаткан 3 Кытай элинин азаматы жумуш кезинде этникалык казакты урган делинген болатын. Артынча 5 кызыл агачтык жигитке кайтарамыз деп бирнеше Кытай жумушчусун соккуга жыккан. 5 жигит те бүгүн шартты түрдө сотталып бостандыкка чыкты. Ал осы сотталуучуларды колдоо үчүн халык Астана, Алматы, Караганды, Атырау, Шымкент калалары менен Өзбекстандан да арнайы келди.